ғылым ордасы ғалымдар үйі мен орталық ғылыми кітапхананың бірігуі негізінде Алматы қаласында 2010 жылы құрылған болатын. Бұл ғылыми зерттеу, білім, мұражай, кітапхана және мұрағат қызметтерін бір ортаға тоғыстырған біреге кешен болып табылады. Ғимараты күрделі жөндеуден өтіп, 2011 жылы пайдалануға берілген аталмыш мекеме енді жаңарған түрде жұмыс жасап келеді. Бұл ретте ғылым ордасының директоры Роза Кәріпжанова мақсатымыз еліміздің ғалымдарының, академиктерінің, зерттеу институттарының ғылыми жетістіктерін әрі қарай ел арасында насихаттау дейді. Біздің негізгі міндетіміз еліміздің ғылыми ақпараттық ресурстарын бір орталыққа шоғырландырып, сол мемлекетіміздің ғылыми жетістіктерін халыққа лайықты деңгейде жұртшылыққа кеңінен тарату болып отыр. Осы салада біз жұмыс жасап отырмыз. Және де мына жерде орналасқан біздің 10 мына ғылыми институттарымызға және басқа да мына ұйымдарға біз мына барлық жағдай жасау керек болып отыр. Қазіргі кезде еліміздегі ғылым мен білімнің бірден бір орталығына айналған мекемеде күнделікті жұмыс істейтін 4 ірі мұражай бар. Олар сирек кездесетін кітаптар, табиғат, археология және Қазақстан ғылымының тарихи мұражайы. Солардың ішінде ең ерекшесі әрі үлкені осы уақытқа дейін жарық көрген аса құнды ғылыми еңбектер, көне суреттер, халқымыздың тағылымды тарихынан сыр шертетін деректер қойылған Қазақстан ғылымының тарихи мұражайы екен. Оның меңгерушісі Назира Дүйсенбаеваның айтуынша, келушілерге жалпы еліміздің ғылымның тарихын баяндайтын аталмыш мұражай 2010 жылы ғана құрылғанымен, онда қазақстандық ғалымдардың соңғы жылдардағы ғылыми жетістіктеріне дейін келушілер назарына ұсынылыпты. Құрылғалы бері бізде қорымызда бірліктер ешқандай болған жоқ. Былайша айтқанда, таза беттен бастадық қой. Содан бастағалы бері қазір 6000-нан астам қор бірліктері бар. Ол мына ғылыми зерттеу институттарынан, жекелеген академиктерден, осы ғылымға еңбек сіңген тұлғалардан жинақталған материалдар. Соның негізінде біз экспозициямызды құрдық. Қазақстан халқының қалыптасып дамуында дала философтарының рөлі ерекше деп айтуға болады. Яғни ежелгі заманда әдебиет, философия, тарих салаларына байланысты еңбек жазған ғұламаларымыз осы Қазақстан жеріндегі ғылымның негізін салды. Оған ғылым ордасында қойылған Мұхаммед Хайдар Дулати, Махмуд Қашқари, Жүсіп Баласағұн, Қожа Ахмет Яссауи шығармаларына арналған экспозиция дәлел болары сөзсіз. Тарих ғылымдарының докторы профессор Берекет Кәрібаевтың пікірінше, ғылым ордасына келген әрбір адам еліміздің тамыры терең тарихына ғана емес, сонымен қатар ғылымына да бойлай алады. Хронологиялық принцип бойынша ежелгі заманнан бастап Қазақстан жерінде алғашқы ғылымның іздері, негіздері қалыптаса бастағанын көрдік. Одан кейінгі орта ғасырлар кезіндегі әсіресе мына мұсылмандық фактормен біздің әл-Фараби сияқты ғалымдарымыздың еңбектерінен бастап кешегі 19-шы ғасырға дейінгі, яғни тіпті кеңес дәуіріне дейінгі Қазақстан жеріндегі ғылым жоқ деген ұғымдар болып келетін болса, соның бәрін жоққа шығаратын нақты фактілер, нақты жағы артефактор деп жатады ғой, нақты жағы ескерткіштермен дәлелдеп отыр. Бүгінде ғылым ордасының қызметкерлері көптеген отандық және шетелдік ұйымдармен бірлесе отырып, білім және ғылым саласында инновациялық ғылыми зерттеулер мен ғылыми техникалық жобаларды дайындап жүзеге асырады. Кітапхана ісін құру және басқа да көптеген зерттеулер бойынша ақш германиясында батыс елдерімен халықаралық қатынастарды дамыту жұмыстарын ұйымдастырады. Кешеннің жалпы көлемі шамамен 38 мың квадрат метрді құрайды. Сонымен қатар ғылым ордасында 5,5 миллион кітап қоры бар. Орталық ғылыми кітапхана орналасқан. Онда тұрақты түрде келетін оқырмандардың бірі әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің тарих факультетінің студенті Арайлым Қонқабаева екен. Осы орайда білім алуға талпынған жас былай дейді. Жалпы біздің мамандығымыз тарихшы болғандықтан, тек қана деректерді оқып қана қоймай, оны көзбен көріп, қолмен ұстап көрген ол бөлек. Сол себептен де осы ғылым мұражайына мен өте көп жиі келіп тұрамын. Мұнда жалпы осы 4 ірі мұражайлар бар. Мұнда өте көп сирек кездесетін кітапхана қоры да өте мұражай өте көп. Мен әлі де осы келемін және де болашақта да өзімнің достарымды осы мұражайларға ертіп келіп тұрамын. Ғылым кемел болашақтың кілті. Осы орайда ғылым ордасы алдағы уақытта жаңа зоологиялық баға ашу, мұражай ісін әрі қарай дамыту, ілім саласында халықаралық ынтымақтастықты нығайта түсуді жоспарлап отыр.